Емханалардағы учаскерлік дәрігерлердің жұмысы жеңілдейді. Ұлттық ғылыми медициналық орталықтың директоры Абай Байгенжин осылай деді. Бүгін елордалық дәрігерлерге еліміз бойынша енгізілетін медициналық сақтандыру жүйесінің тетіктері түсіндірілді. Мұндай жаңашылдық нәтижесінде қаражаттың қайда және қалай жаратылғанын бақылауға да мүмкіндік туады. Медициналық сақтандыру үшін төлемнен азаматтардың 15 санаты босатылады. Олар аз қамтылған отбасылар, әскери және мемлекеттік қызметкерлер, зейнеткерлер, балалар мен студенттер және көп балалы аналар. Ал жедел жәрдем барлығына тегін болып қала бермек. 17 жылдан бастап 2% болады, ал 20 жылдан бастап 5%-ға дейін жетеді. Содан тоқталады жұмыс берушілер. Ал үкімет 4%-тан бастайды, 7%-ға дейін 24 жылға дейін жеткізеді, сол процент қалады. Ал біз Қазақстанның азаматтары 1% төлейміз 2019 жылдан бастап. 2020 жылдан бастап 2% сол 2% қалады.